Қызметтік тұрғын үй мен учаскелік пункт бір ғимарат. Солтүстік Қазақстан облысында учаскелік полиция инспекторы жұмысының осындай жаңа форматын қолдануда. Мамлют аудандағы жаңа нысан жайында толығырақ облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің бейнематериалында біле аласыздар. Солтүстік Қазақстан облысында қызметтік үймен біріктірілген жаңа учаскелік полиция пунктінің салтанатты ашылуы өтті. Бұл облыстық полицияның тарихында алғашқы нысан. Ғимарат құрылысы Мамлют ауданының Новомихайловка ауылында өткен жылдың 90 айында басталды. Жалпы аумағы 100 шаршы метрден астам. Учаскеге іргелес аумақта абаттандырылған ауласы бар. Мемлекет басшысы өзінің жолдауында жұртқа жақын полиция қағидатын іске асыруды тапсырды. Халықпен тікелей қарым-қатынас жүргізуде учаскелік полиция инспекторының жұмысы зор. Учаскелік полиция инспекторы халыққа барынша жақын болуы тиіс. Бұл оның жұмысының тиімділігіне ықпал етеді. Әкімшілік учаскеде 6 елді мекен бар. 2000-нан астам халық тұрады. Аталған бағыттағы жұмыстар облыстың барлық аудандарында жалғасады. Ғимараттың салтанатты түрде ашылу рәсіміне облыс әкімінің орынбасары Ғани Нығметов қатысты. Ол аудан учаскелік полиция инспекторларының жаңа жұмыс форматымен танысты. Полицей бейнежетон планшетпен қамтамасыз етілген. Сондай-ақ жас учаскелік инспекторге жаңа қызметтік автокөлік табыс етілді. Мен әкімшілік аумағыма жаңа үй салынды және жұмыс орны. Ол жұмыс орны және үй ол бір жерде орналасқан бір объект. Біздің жұмысымыз аласы ауыр және күні-түн жұмыс дегеннен кейін ыңғайлы болып келеді. Салтанатты іс-шара соңында облыстық ведомство басшысы құқықтық тәртіпті қамтамасыз еткені үшін аудан басшылығына алғысын білдірді. Сәуле Абдрахманова, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.